Армысыздар, Алау телеарнасында көкейтесті сұхбат хабары. Бүгін бізбен бейне байланыс арқылы қонақта, сона Оралдан хабарласып отырмыз. Оралдан хабарласып отыр бізге. Ол Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан облыстық аграрлық техникалық университетінің сынау орталығының директоры Индира Бейішева ханым. Индира ханым, сәлематсыз ба? Бейне байланыс арқылы хабарласып отырғанымызға және уақыт бөлгеніңізге біз үшін алғысымызды білдіреміз. Естіп жатырмыз әлеуметтік желілерден, сіз қауымдастырған профессор атағын алып сізге. Және де ғылыми жобалар, да, осы мал шаруашылығына қатысты ғылыми жобаларда көзге түсіп жүрсіз, және шетелдерден де білім алып жүрсіз. Жалпы енді өзіңіздің бет алысыңыз, өзіңіздің жобаларыңыз жөнінде айтсаңыз. Қазіргі таңда енді естіп жатқан шығарсыздар, осы көптеген ғылыми зерттеулеріміздің нәтижесінде енді ғалым болғандықтан, жас ғалым болғандықтан бізде де осындай міндетті түрде бірнеше кезеңнен өтетін процестер бар, яғни ғылыми дәреже алу, ғылыми атақ алу. Осы барыста өз басымның жеке жетістігі осы былтыр 2019 жылдың 1-9 айында Ресей қаласы, Москва, Мәскеу қаласында, Ресей Федерациясының Тимирязев атындағы аграрлы мемлекеттік университетінде өзімнің докторлық диссертациямды қорғаған болатынмын. Және осы жақын арада ғана осы Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің берілген қауымдастырылған профессор ғылыми атағын алдым. Қазіргі таңда енді ғылым жолында жүргендіктен осы 2011 жылы өзімнің кандидаттық диссертациямды қорғаған болатынмын. Жалпы айтқанда менің зерттеу жұмыстарым ауыл шаруашылық малдарының генетикасын зерттеу, олардың өнімділігін арттыру бағытында, олардың ауруға төзімділігі, олардың шығу тегін анықтау, осы генетика тұрғысынан ғылыми зерттеулер, осы ғылыми жаңалығы және ғылыми зерттеуіміздің өндіріске енгізетін өте пайдалы тұстары да өте көп. Сондықтан енді ақырындап соның жемісін көріп жатырмыз. Ғылым білім инемен құдық қазғандай, әсіресе осы зерттелмеген мал шаруашылығының саласын зерттеу қаншалықты оңай, қаншалықты қиын? Енді қазіргі таңда мемлекет басшысы да қазіргі таңда еліміздің ең басты өзекті осы ауыл шаруашылығы кешені бағытындағы бірнеше мал шаруашылығы болсын, ауыл шаруашылығы өсімдіктері болсын, біздің енді Қазақстан экономикасына өте өзінің әсерін тигізетін басты бағыттар ғой. Сондықтан осы салада көптеген мәселелер әрине бар. Осы мәселелерді шешу барысында да біздің білім және ғылым министрлігі, ауыл шаруашылығы министрлігі ғалымдарға, оның ішінде жас ғалымдарға осы әлеуметтік жағдайды, экономикалық жағдайларды, проблемаларды ескере отырып, ғылыми зерттеулерге, ғалымдарға көптеген жаңағы қаржылай көмек ретінде ғылыми зерттеулерді қаржыландыру конкурстары өткізіліп отырады. Осыған дейін бізде 2-3 жылда бір өткізілетін болса, енді биылғы жылы жаңа министріміз, білім және ғылым министрлігі жақында ғана өзінің халыққа жолдауында айтып жатыр, енді мемлекет басшысы да айтып жатыр, қазір ғылымға 2 есе бұрынғы салыстырғанда 2-3 есе қаржы көбірек бөлініп жатыр. Яғни бұл дегеніміз мал шаруашылығындағы яғни проблемаларды шешуде ғылымнан асып ешқайда кете алмайтынын, осы ғылыммен тұспа тұс жүргенде ғана осы проблемалар шешілетінін және ғылымсыз және бұл проблемаларды шешу болмайтындығы көрініске ие болып отыр. Сондықтан осындай қаржыландыруларға ие болып жатырмыз. Қолдау бар және бұндай қолдаулар болғанда ғалымдарға неге бұл ғылыммен осы саланың проблемалары неге ғылыммен шешпеске, неге айналыспасқа? Әрине қиын, бірақ енді ғалым болғандықтан осы жолда жүргендіктен осы салада жұмыс істейтін біздің елімізде көптеген жас ғалымдар, үлкен ғалымдарымыз бар. Сондықтан қиын да болса да өте қызықты осы салада жүрміз. Сіз шетелден тәжірибе жинақтап қайтыпсыз, иә? Иә, мен осы Қостанай қаласында Қостанай мемлекеттік педагогикалық институтын биология химия мамандығын бітіріп, одан кейін Алтынсарин мектебінде мектептерде жұмыс жасадым. Одан кейін еңбек жолының барлығы осы ғылым жолында және жоғарғы білім ордаларында өтіп жатыр. Осы ең алғашқы білім жолында мен өзіміздің Қостанай қаласындағы қазақ тұлпары жоқ қыз зауытынан бастаған болатынмын. Сол кезде 2007 жылдан бастап осы ғылыми жетекшім Кекебаев Набидолла Ахановичтің қолдауымен
мен Чехия мемлекетіне Прага қаласында Чехия иммуногенетикалық зертханадан өзімнің біліктілігімді артырғанмын. Содан бері, яғни Ахмет Байтұрсынов атында Қостанай мемлекетінде жұмыс істеп, қазіргі таңда Жәңгірхан университетінде осы аралықта бірнеше шетелдердің, алыс жақында шетелдерден ғылыми тағылымдамадан өтіп келе жатырмын. Оның ішіне айта кететін болсақ, Чехиядан басталған тәжірибем, одан кейін жаңағы біздің Мәскеу қаласында, Минск қаласында және Францияда, Польшада, Литва, Латвия, жақында ғана осы 2020 жылы қаңтар айында ғана мен Америка Құрама Штатының Неоджен лабораториясында зертханасында өзім бір айлық тәлімдемеден өтіп келдім. Осы Жәңгірхан университетінің атынан әрине шетелдің ғалымдармен біріге жұмыс жасау, олардан үйренетініміз де, олардан көретініміз де әлі күнге дейін мен үшін өте көп үйренетін заттар бар. Сондықтан шетелдің ғалымдарымен тек қана олардың тәжірибе ғана алмасып қана қоймай, солармен бірге сол шетелдің алыс жақында шетелдердің жаңағы ғылыми зерттеу институттарының жоғарғы оқу орындарының ғалымдарымен біз бірлесіп осы жаңағы жоғарыда айтып өткен министрлік, яғни ауыл шаруашылығы министрлігі бойынша ғылым және білім министрлігінің ғылым комитетінің гранттық қаржыландыру ғылыми жобаларында осы міндетті түрде біз шетелдің ғалымдарын өзімізге жұмыс тобына шақыртып олардан кейінгі сабақ солармен бірге бірлесіп жұмыс жасап қазіргі таңда көптеген бірнеше жалпы ортақ зерттеулеріміз бар. Сондықтан бұл жас ғалымдар үшін қазіргі таңда шетелден тағылымдамадан өту өте өзекті және ол өте пайдалы. Енді сіз Америка Құрама Штатынан бір ай тағылымдамадан өтіп қайттым дедіңіз. Ол жақтағы жас ғалымдардың ізденісі қалай екен, өзіңіз не біліп не түйдіңіз? Біз осы Неоджен зертханасында, Америка Құрама Штатының Неоджен зертханасында біз Небраска штатында өтті тағылымдамадан. Біз Жәңгірхан университетінен жас ғалым ретінде үш ғалымды бізді жіберді. Сол жақта үйренгеніміз ең басы әрине енді шетел болғандықтан соның ішінде Америка Құрама Штаттарының енді әлемдік деңгейдегі генетикалық зертханасы болғандықтан оларда материалдық жағы зертханалардың заманауи құрылғылармен қамтылуы өте жоғарғы деңгейде, өте қызығарлық деңгейде және ол жақтың жас ғалымдары болсын үлкен енді тәжірибелер мол ғалымдарынан үйренетін нәрсе өте көп. Оларда қазіргі таңда Қазақстанның ғалымдарын мойындалған, соған өзіміз қуантарлық жағдай әрине Қазақстанды біліп. Өйткені мен өз басым осы 2007 жылдан бастап шетелге жиі шығып осы ғалымдармен айналысқан кезде сол кездегі ол кісілердің көзқарасы мен қазіргі таңдағы көзқарасын салыстырсақ біраз қуантарлық жағдайға деңгейге жеттік. Әрине ол біздің еліміздің Қазақстаннан осы шетелмен бірлесіп жұмыс жасауға және олар қолдау көрсету, елімізді әлемге таныту сол барысында жасап жатқан ол жұмыстардың арқасы деп ойлаймын. Және әрине оларда біздің Қазақстанның ғылымына, Қазақстанда өсірілетін жаңа мал тұқымдарына, жаңа ауыл шаруашылығы өсімдіктерінің тұқымдарына өте қызығушылықтары жоғары. Өйткені қазіргі таңда Қазақстанда жасалып жатқан зерттеулер сол шетелдегі алыс жақын шетелдегі жасалып жатқан ғалымдардың деңгейіндегі зерттеулерге бәсекелеске тұра алатындай және оларға да салыстырмалы түрде олардың зерттеулері егер біз сол деңгейде көрсетуге тырысып бақтық. Сондықтан олардың қызығушылықтары мол, бірақ ғалымдардан және материалдық жағдайы жағынан енді құрылғылары жағынан әрине бізге әлі шамалы жұмыс жасау керек. Енді өзіңіздің зерттеп жүрген салаңызды нақтырақ айтсаңыз, оның тиімділігі қандай бүгінгі? Мен ең бірінші осы қазақ тұлпар жылқы зауытынан бастаған кезде Қостанай жылқы тұқымының генетикасын зерттеген болатынмын. Осы тақырыпта кандидаттық жұмысымды қорғап ғылыми атағын алған болатынмын. Содан кейін барып жаңағы Қостанай мемлекеттік университетіне жұмысқа ауысқаннан кейін тек қана мал шаруашылығының генетикасын ғана емес, сондықтан сонымен қатар біз енді солтүстік Қазақстанда білесіздер енді астық өнімдері өте жаңағы жоғары деңгейде дамыған және сол деңгейде болғандықтан да және көптеген мәселелер бар. Сонымен қатар мен жаңа мал шаруашылығының генетикасын ғана қоймай, сонымен қатар ауыл шаруашылық өсімдіктерінде генетикасын зерттедім.
Одан кейін докторлық диссертациям бойынша, жаңағы ғылым комитетінің грант қаржыландыру бойынша да өзіміздің ғылыми жұмыстарымыздың арқасында өзімнің докторлық жұмысымды жасауға мүмкіншілік туды. Оның негізгі тақырыбы жаңағы өзіміздің етті бағыттағы отандық әулиекөл және қазақтың ақбас ірі қара малының өнімділігін арттыру үшін генетикалық маркерлерді тағайындау, яғни олардың генетика тұрғысынан олардың өнімділігін зерттеу, яғни туа салысымен мысалы олардың өлгерінің генетикасын зерттеп келесі күні алдағы уақытта оны мысалға оны бағып, оны жеткізіп, ол ертен сол шаруашылыққа пайдалы қасиеті бар ма жоқ па деп күткеннен гөрі генетикасын зерттеп, яғни оның жаңағы бұзаудың потенциалын анықтауға болады, қаншалықты өнімділігі жоғары болатын, барлығы өйткені сыртқы белгілерінің барлығы ол ішкі белгі, яғни фенотипінің генотипіне байланысты өте зор. Сондықтан генетикасын осы ерте тұрғыда, яғни бұл зерттеу шаруашылықтың жаңағы шығындарын азайтады, яғни малды бағуға, оны өндіріп өсіруге кететін шығындарды экономикалық жағынан өте тиімді. Сондықтан негізгі менің ғылыми зерттеулерімнің бағыты осы ауыл шаруашылық малдары және қосымша ауыл шаруашылық өсімдіктерінің генетикасын зерттеу. Енді айтыңызшы, осы ғылым жолы дейміз, иә? Өзіңіз айттыңыз, мал шаруашылығында ғалымдар қажет. Әсіресе мына мал басын көбейту бұл еліміз үшін өте өзекті ғой. Қазақтың малсыз күні жоқ. Енді болашағымызды қалай елестетесіз? Өнімділікті арттыру үшін не істеу керек сіз ғалым ретінде? Айтыңызшы. Енді әрине бұл мәселе республикалық тұрғыда деңгейде зерттеліп жатыр, қаралып жатыр. Осы мал шаруашылығын дамытуға мемлекеттен субсидиялар көптеген бөлініп жатыр. Тек қана жаңағы ірі шаруашылықтарға ғана да емес, қарапайым халыққа да жаңағы мал басын арттыруға, мал бағамын, айналысамын, өсіремін деген адамға қазіргі таңда мемлекеттен қолдау көп, ғалымдарға да болсын, шаруашылыққа да болсын. Ал енді ғалым ретінде айтатын болсақ, біздің негізгі осы зерттеулеріміздің барлығы әрине біздің мемлекетіміз осы экономикалық проблемаларды шешуге арналған. Оның ең бірінші әрине ол мал өнімділігін арттыру, олардың сапасын арттыру, олардың санын арттыру, яғни қаншалықты төлдері сапалы, яғни болады, оған оның ертеңгі күнгі оның беретін өнімділігі, ол өнімділіктен әрине ол халықтың экономикалық жағдайы, шаруашылықтың экономикалық тиімді, ол да жаңағы жұмсаған шығын ертең қайтармайтын жағдай болса, ол да ертең бірте бірте мал басын азайтады. Яғни біздің жасап жатқан ғылыми жұмыстарымыздың барлығы жаңағы шаруашылыққа біз шаруашылық нәтижелерімізді шаруашылыққа енгіземіз. Оларға біз қаншалықты пайдалы екенін түсіндіреміз. Содан кейін ғана біз жұмыс бастар алдында міндетті түрде біз шаруашылықтармен сөйлесіп, оларда қандай проблема бар екенін анықтап, қаншалықты біздің зерттеуіміз өзекті, қаншалықты біздің нәтижелеріміз ертең қолданысқа ие болады. Біз сол проблемадан бастап қана кейін біздің идеяларымыз туындай бастайды. Сондықтан ғылым мен жаңағы мал шаруашылығын дамыту, өсімдік шаруашылығын дамыту болса, қай салада болса да ғылым сол проблемалардан туады. Яғни сол проблемаларды шешуге бағытталған ғылыми жұмыстар әр кезде де қолданысқа, сұранысқа ие. Сіз бұрын Қостанай мемлекеттік университетінде еңбек еттіңіз, иә? Енді қазір Орал қаласындағы Батыс Қазақстан облыстық аграрлық техникалық университетте еңбек етіп жатырсыз. Ол жердегі тәжірибе мен осы жердегі тәжірибені салыстырайық, және ол жердегі студенттерге білім беру, иә? Сіз енді студенттерге білім беріп жатырсыз ғой осы салада. Иә, енді біз Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінде мен 7 жыл еңбек еттім. Қазіргі таңда да ол университетте мен жұмысымды қосымша жалғастырып жатырмын. Өйткені енді қаншалықты өзімнің туған жерім болғандықтан, енді ол өзімнің ең алғашқы бастаған жоғарғы оқу орным болғандықтан, әрине ол оқу орны мен үшін өте ыстық. Сондықтан мен қазіргі таңда да біз сол университетте біз генетикалық зертхананы аккредитациядан өткізіп, қазіргі таңда біз жаңағы ауыл шаруашылығы министрлігінің асыл тұқымды малдарды жаңағы дамытудағы заңдылыққа сәйкес міндетті түрде асыл тұқымды малдардың генетикалық шығу тегін растайтын генетикалық құжаты болу керек. Сол Ахмет Байтұрсынов университетінде осы тұрғыда зерттейтін генетикалық зертхана бар. Ал енді қазіргі таңда осы Батыс Қазақстанға енді мен маман ретінде шақырылғандықтан әрине бұл университеттің материалдық жағдайы өте жоғары деңгейде, және осы кезге дейінгі жинаған еңбек жолында жинаған өзімнің тәжірибемді осы университетке келіп шамалы енгізіп, осы университеттің қабырғасында да дәл сондай генетикалық зертхана ашып жатырмыз. Сондықтан да енді мен бұл жаққа
Маман ретінде шақырып отырмын. Өзімнің тәжірибемді, өзімнің білімімді осы жақтағы студенттерге, магистранттарға, докторанттарға үйрету ретінде, маман ретінде болып келгендіктен, көбінесе енді мен енді бұл жақтан үйрену емес, бұл жаққа үйрету үшін шақырылған жас маман бірімін. Және бұл университетінде үйренетін заттар көп, өйткені бұл жақта да басқа тұрғыдан алғанда да мәселелерді зерттейтін, басқа да генетикалық зертханадан басқа да жаңағы осы менің саламдағы аккредиттелген зертхана бар. Сондықтан да енді екі университетінде беретінім жас маман ретінде енді тырысып алып жатырмын. Бәрекелді. Құрмет көрермендерге еске салайық, бүгін бізде бейне байланыс арқылы қонақта Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан облыстық аграрлық техникалық университетінің сынау орталығының директоры, қауымдастырылған профессор Индира Бейішева. Индира ханым, әңгімемізді ары қарай да жалғастырамыз. Енді сіз жас ғалымсыз, иә? Сынау орталығының директоры ретінде айтыңызшы, өзіңіздің орталығыңыз туралы. Немен айналысады орталық? Енді мен осы кезге дейін жинаған тәжірибем бойынша мен жаңағы генетика тұрғысындағы зертханада жұмыс істеп келсем, енді осы қазір Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетінде мен сынау орталығының енді басшысы ретінде қызметке тағайындалдым. Бұл сынау орталығында енді бұрынғы мен қызмет жасаған генетикалық зертханадан басқа да және химиялық зерттеулер зертханасы бар, және мал азықтарын зерттейтін зоотехникалық зертхана бар. Яғни бұл мен осы сынау орталығында үш зертхананың басшысы ретінде, және осы зертхананың барлығы аккредитациядан өткен, яғни барлық сәйкестіктерге, барлық зертхана тұрғысында талап етілетін, барлық зертхана несіне талаптарына сай келетін, жоғарғы заманауи құрылғылармен жабдықталған сынау орталығы, болашағы мол. Жаңағы басшымыз ветеринария ғылымдарының докторы, профессор Наметов Асқар Мырзахметовичтің қолдауымен қазіргі таңда өте сонда кең деңгейдегі жұмыстар жүргізіліп жатыр, және осы зертханаларды қазіргі таңда кеңейту, олардың жаңағы аккредитация облыстарын яғни кеңейту, жаңағы зерттеу объектілерін кеңейту, яғни жұмыс көп, және сынау орталығының материалдық жағдайы жоғарғы деңгейде, және жас ғалымдар да бар, өте білім алатын, үйренетін үлкен ірі-ірі Қазақстанға белгілі, шетелге белгілі ғалымдар жұмыс жасайды. Ұжымымыз өте үлкен. Қазіргі таңда жаңағы ауыл шаруашылығы министрлігі қолдауымен және ғылым комитетінің қолдауымен көптеген ғылыми жобалар бар. Осы биыл ғана осы мамыр айының басында ғылым комитетінің жас ғалымдарға, енді былтыр біздің мемлекет басшымыз айтып кеткенде жас ғалымдарды қолдау үшін арнайы жас ғалымдарға арналған жеке қаржыландыру конкурсы өткізілген болатын. Осы конкурс аясында жас ғалым ретінде екі ғылыми жоба ұтып алдым, және осы екі ғылыми жоба да осы жаңағы жоғарыда айтып кеткенде мал шаруашылығының саласына бағытталған. Өте жоғарғы деңгейде осы ғылыми жобаларымыз жаңағы жақында ғана барып қайтқан Америка Құрама Штаттарының Неоджен генетикалық зертханасымен бірлесіп жұмыс жасайтын боламыз. Енді ол ғылыми жобалар үш жылға жоспарланған, 2020-2022 жылдарға бағытталған, және қазіргі таңда да екі конкурс жарияланған білім және ғылым министрлігі бойынша. Сол конкурстарға қатысу үшін өзіміздің өтінімдерімізді дайындап жатырмыз. Яғни жұмыс көп, ғылымға мемлекет тарапынан да, университет басшылығы тарапынан да қолдау бар. Енді бұнда қолдау болып тұрғанда, енді жас ғалым ретінде, маман ретінде неге ғылыммен айналыспастан? Өзіңіздің сол ұтып алған ғылыми жобаларыңыздың жалпы мақсаты, міндеті туралы айтсаңыз. Енді осы кезге дейін мен жаңа айтып кеттім, біздің 2013 жылдан бастап бізде бірнеше ғылыми жобалар орындадық. Ал енді бүгінгі таңда ұтып алған жаңа ғылыми жобаларымыздың олардан айырмашылығы, егер де бұрынғы кезде біз жаңағы ДНК фрагменттері бойынша, яғни ДНК-ның қысқа учаскелері бойынша біз ғылыми зерттеу жаңағы малдардың өнімділігін, олардың жаңағы қасиеттерін, ерекшеліктерін, пайдалы шаруашылыққа пайдалы қасиеттерін ДНК-ның бір қысқаша фрагменттерімен, яғни қарапайым тілмен айтқанда қысқаша фрагменттері, яғни арқылы зерттейтін
конференция, она жаңадан ұтып алған ғылыми жобамыз, яғни оны геномдық тұрғыда, яғни барлық генетикасын, яғни барлық жаңағы ДНК нуклеотидтерін жалпы оқу арқылы, яғни айырмашылығы бұрынғы зерттеулерден тереңдетілген. Бұрынғы зерттеулерден де тапсырмасы өте кем, алынатын нәтижесі мол, және күтілетін нәтижесі мол, және бұл конкурстардың талаптары да өте жоғары. Сондықтан да өте кең деңгейдегі жаңағы ғылыми жобалар болған деп отыр. Енді қазіргі кезде осы жас ғалымдардың ізденісіндегі негізгі проблемалар қандай? Өзіңіз сияқты ізденіс үстінде жүрген жастар көп пе? Қалай ойлайсыз? Сіз енді пікір білесіз, әңгімелесесіз, тәжірибе алмасасыз дегендей. Иә, енді бұрынғымен салыстырғанда мен ғылым жолына енді келіп жатқанда әрине жас ғалымдар өте аз болды. Қазіргі таңда көз қуантарлықтай жас ғалымдардың қызығушылығы, дамуы, жас мамандардың келуі ғылымға. Енді бұрынғы кезде ғылыми қызметкерлерінен жасыратыны жоқ, жалақысы да аздау болса, қазіргі таңда енді біздің жас ғалым болсақ та жалақымыз да өте жоғары. Өйткені жаңа ғылыми жобалар саласында, яғни қаншалықты тапсырма, қаншалықты жаңағы өзіңе міндеттер қоясың, яғни жалақында соншалықты деген. Енді қазіргі таңда жастардың көбісін осы материалды да мотивациялауға болады ғой. Сондықтан ең бірінші проблема осы деп ойлаймын. Енді жастарды ұстау үшін оған сәйкесінше оларды қызықтыратындай жалақы болу керек. Сондықтан да осындай ғылыми жобалардың арқасында біздің жастардың саны ғылым жолында көбейіп жатыр. Оны көзбен көріп жүрміз. Жас ғалым ретінде өзімен жұмыс істейтін әріптестерімнің көбісі жастар, жас мамандар. Сондықтан да енді жас мамандардың қазіргі бір ерекшелігі олар жаңағы цифрланған технологияларға өте бейім, шетел тіліне өте бейім, ағылшын тілін өте еркін меңгерген. Сондықтан да жас ғалымдармен бір жағынан жұмыс жасау өте осы жағынан ыңғайлы. Ал енді тек қана біз жас ғалым болсақ та, енді қанша ғылыми жобамыз болса да, біз міндетті түрде өзіміздің жетекшілерімізден, ғылыми кеңесшілерімізден, үлкен ғалымдарымыздан міндетті түрде кеңес алып отырамыз. Енді ол кісілердің тәжірибесіне ештеңе жетпейді. Сондықтан да егер осындай ұстазы жақсыны ұстамы жақсы дейді ғой, солай бізді қалай ұстазымыз тәрбиелесе, енді жас маман болсам да қазіргі таңда өзімнің шағын мектебім бар, өзімнің командам бар. Сондықтан да енді сол кісілер, олар қазір студент кезінен бастап маған дипломдық жұмыспен келсе, қазір одан кейін олар магистратураға түсіп, одан кейін докторантураға түсіп, қазір алды уже докторскийларын қорғап жатыр. Сондықтан әрине қуантарлық, және олар бүгін оқып ертең кетіп қалып жатқан жоқ. Яғни олардың жаңағы саты мен саса көтеріп келе жатқаны, яғни осы мектебіміздің қалыптасуына, оның санын көбейтуге, мамандардың санын көбейтуге, және зерттеулеріміздің сапасын көбейтуге де тұрақты команда болса, ол өте жұмысты тездетуге, тезірек жемісін көруге, яғни ол өте бір қолайлы жағдай. Сондықтан жас ғалымдардың саны көп. Бәрекелді. Демек өзіңіз шәкірт тәрбиелеп жатырсыз екен ғой, өзіңіз секілді жас ғалымдардың тобын шығарып жатсыз. Әрине, бұл да болса еліміздің экономикасын, еліміздің мал шаруашылығының жетістіктерінің нәтижесін одан әрі ұлғайтады деп сенеміз. Индира Салтанқызы, бізге берген уақыт аяқталып қалды. Сондықтан да бейнебайланыс арқылы уақытыңызды бөліп бізбен байланысқа шыққаныңызға, сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермендер, осымен хабарымыз тамамды. Тамамдалды. Еске салайық, бүгінгі студия қонағы болған, бейне байланыс арқылы қонақта болған Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан облыстық аграрлық техникалық университетінің сынау орталығының директоры Индира Бейішева болатын. Мен сіздермен қоштасамын. Аман сау болыңыздар. Сізге көп-көп рахмет айтамыз, Индира ханым. Жұмысыңыз алға бассын.